22 шілде 2025 жыл. Галактикалық порталдардың бір мезетте ашылатын уақыты. Бұл күн – адамзат тарихындағы жаңа кезеңнің басталу нүктесі. Бүкіл планеталар жүйесінде синхронды түрде ашылған галактикалық порталдар – жаратушының еркімен іске асқан жоғары жиілік оқиға. Бұл – ғаламдық тербеліс заңының жаңа фазасы, жаңа кодтар мен өлшемдердің ендірілу кезеңі. Тербеліс заңының белсенді фазасы. Жер планетасында тербеліс жиілігі шарықтау шегіне жетіп, адамзаттың сана деңгейіне тікелей әсер ете бастады. Резонанстық өрістердің кеңеюі арқылы адамзаттың жасырын қабілеттері ашыла бастады. Бұрын тек тылсым ілімдерде айтылып келген көтеріліс процесі енді ғылыми гиперғарыштық деңгейде расталып отыр.